12 жасқа толған балаларға арналған ақпараттық өнім. Ассаламу алейкум, жамбыл жұртшылығы. Ерте оянған көрермен, есенсіздер ме? Эфирде Арау Ан бағдарламасы. Теледидардың алдына жақсылап жайғасып алыңыздар. Алдағы бір жарым сағаттық эфирде өздеріңізге сүбелі сұхбаттар, қызықты ақпараттар, пайымды деректер ұсынатын боламыз. Сондықтан да бізбен бірге болыңыздар дейміз. Армысыздар, ардақты дайолы біздің көрермендер, сіздермен бірге әдеттегідей Рауан бағдарламасы. Сіздерге әдемі әңгіме, сүбелі сұхбат, керемет сюжеттер ұсынуға біз дайынбыз. Жұмыстарыңызға сәттілік тілей отырып, эфирімізді бастаймыз. Енді ғана ұйқысынан тұрып таңға шығып отқан көрермендеріміз болса, астарыңыз дәмді болсын, күндеріңіз сәттілікпен берекеге толы болсын деген ізгі тілегімізді арнаймыз. Е, ардақты аяулы көрермендеріміздің арасында туған күндері болып жатқан жандар болса, туған күндеріңізбен шын жүректен құттықтаймыз. Отбасыларыңызға амандық, дендеріңізге саулық тілейміз. Е, құрметті көрермендер, осындайда өздеріңіздің әулеттеріңізде не жақындарыңыздың бір керемет мерекесі болып жатқан болса, бізге хабарласып, бізбен бөліссеңіздер болады. Сонымен қатар біз арқылы құттықтасаңыздар болады. Біздің байланыс нөмірлеріміз сіздер үшін жұмыс жасауда 45-38-00, қала коды 87-62. Бізге хабарласыңыздар, біз сіздердің қоңырауларыңызды асыға күтетін боламыз. Е, осында кереметтей алдағы бір жарым сағаттық эфирді жүргізетін жүргізушілермен бір таныстыра кетейін. Мен Әкімжан Қуанышбекұлы және менің әріптесім, қанша жылдан әдебиет сүйсем де бір өзіне теңеу таппай қиналатын Ақмарал Қалиқызы. Иә, таңғы көңіл күйіңізді бір сұрай кетейік, Ақмарал ханым. Рахмет, Әкімжан, менің таңғы көңіл күйім өте жақсы. Өзіңнің көңіл күйің қалай? Бізде көңіл күй әдеттегідей позитивті, көтеріңкі көңіл күйде осында кереметтей эфирді жүргізуге келіп қалған жайымыз бар. Иә, құрметті көрермендер, алдағы уақытта өздеріңізге бүгінгі біздің алып отырған тақырыбымыз белгілі болатын болады. Сол тақырып бойынша өздеріңіздің сауалдарыңызды, ізгі тілектеріңізді арнаймын десеңіздер, бізге хабарласыңыздар. Арнамызға жаңадан қосылған көрермендерімізге қайырлы таң дейміз. Эфирде Рауан бағдарламасы. Ал енді Ақмарал, ардақты да аяулы көрермендерімізге бүгінгі алып отырған тақырыбымызды айта кетсек. Иә, құрметті көрермендер, бүгінгі біздің алып отырған тақырыбымыз бай-бай студенттік шақтар-ай. Осы тақырыпқа келгенде әркімнің есіне тәтті кездері, ең қызық шақтары, ерке кездері есіне түсетіні анық. Әрине, біздің де есімізге түседі, себебі менің биыл студенттік шағымның соңғы кезеңі, сондықтан бұл мен үшін ыстық тақырып. Я, өте дұрыс айтасың. Енді бұл студенттік шақ, ең соңғы кезең бала шағымның деген бір өлең бар ғой. Бұл да енді студенттік кезеңді әрине барлық біздің аға буын, аға келеріміз сағынатын сөзсіз, өйткені нағыз бір балалық шағыңның кереметтей өтетін кезеңі, бір ересек өмірге қадам баспай тұрып осы студенттік шақта бір қызықты өткізу де бір тиіс, иә? Өйткені студенттік өмірден кейін, үлкен өмірге қадам басқаннан кейін, жұмыс басталады, отбасын құрғаннан кейін барып, уже бала емессің. Ал студенттік кезең нағыз бір балалық шақтың аспаны деп айтайық, иә, мейлі. Иә, ең құрметті көрермендер, сіздер де өздеріңіздің осы алып отырған тақырыбымызға қосар ойларыңыз, ізгі тілектеріңіз болса, бізге хабарласыңыздар. Студенттік шақта өткізген өздеріңіздің басына өткен қызықты оқиғаларыңыз болса, бізге хабарласып, бізге айтсаңыздар болады. Біздің байланыс нөмірлеріміз жұмыс жасап тұр. 45-38-00, қала коды 87-62. Біз сіздердің қоңырауларыңызды асыға күтетін боламыз. Иә, студенттің кім екенін білеміз, бірақ студент сөзі қайдан шыққанын біз білмейміз. Студент сөзі латын тілінен аударғанда ынтамен оқушы, ізденуші деген мағынаны білдіреді. Дегенмен іздену мен ынтаны ғана негіз етпей, студенттік өміріңізді қызықты ету әрі көңілді өткізу өзіңіздің қолыңызда. Студенттік шақ тәтті әрі ең қызықты шақ. Арман қуып келдіңіз. Университеттегі алғашқы күніңіз ең бірінші адасумен басталады. Өйткені 11 жыл оқып, біліп келген үстеліңіз, кабинетіңіз енді жоқ. Санаңызда аудитория дейтін түсінік пайда болады. Мұғалім сөзін профессор дейтін ауқымды ұғыммен ауыстырады. Лекция, семинар сынды таңсық атаулармен сізді өзіңіз білмейтін әлемге жетелейді. Алғашқы күннен үлкен өмірге қадам басқаныңызды іштей сезіне бастайсыз. Себебі мектеп қабырғасындағы күндеріңіз алып болды, Орда университет ішінде алуан-алуан қызыққа толы нәрселер айырбастайды. Әрине, оны бірінші өзгеше сабақтар айырбастайды, яғни математика немесе әдебиет дейтін қарапайым сабақтардың атауы барынша күрделеніп, сіз жүрсін
тар жол, тайғақ кешу секілді болып көрінеді. Өзіңіздің мамандығыңызға сай атауларда түрлі қызықты сабақтар сізді оқуға деген ынтаңызды ашпай қоймайды. Өйткені кез келген адам таңсық дүниенің қайда жетелейтініне қызықпаса, одан қашқан емес. Одан кейін бізде талабы көп ұстаздар бастайды. Апай, ағай дейтін атауларды ұмытыңыз. Енді сізге аты мен әкесінің атын қосып айтуға тура керек болады. Бұл тек бергі беті, кей профессорлардың сізге жат әрі қызықты талаптары болады. Мәселен, бір профессорға сау болыңыз деп айта алмайсыз. Ал бір ұстаздың алдынан шығып қалсаңыз ұрыс естуіңіз мүмкін. Оған себепте жоқ емес. Сіз секілді мыңдаған студент 50 минут, 90 минут лекция оқып шыққан, ол жандарды да түсінуге болады. Жан-жақтан келген достар бар, сіз өзіңіз кез келген жеріңіздегі таныс достарыңыздан бөлек, мұнда әр аймақтан келген жаңа достарыңызбен танысасыз. Жаңа таныстық, жаңа өмірге жол ашу, ең қызығы олардың сөйлеу мәнері, өздерін ұстауы, тіпті сіз білмейтін тілде сөйлеп тұрғандай көрінуі де мүмкін. Әрі өзгеше салт-дәстүрлер, бірақ уақыт өте келе оған да көндігіп кетесіз, үйренесіз, өйткені сөйлесу арқылы олардың диалекттерімен өмір сүру қағидалары сізді де өзгертеді. Бұл жамандыққа апаратын жол емес, жақсысын үйреніп, жаманын жирену сіздің қолда. Және ең қызығы студенттік кездің жатақхана. Ең қызығары ең керемет кез осы жатақханада кең бөлмелері бар үйіңізді ауылда қалдырып, шағын ғана бір бөлмеде 4-5 адам болып тұру сіздің жеке бастағы өзімшілдігіңізді жоғалтады. Бір нанды бөліп жеу, көмектесу, бірге жүріп, бірге тұру секілді дүниелерді бастан кешіресіз. Көршіңізге емес, көрші бөлмеге қонаққа бару, туған күн кештерін жасау, ән салу, би билеу, әңгіме дүкен құру бәрі сіздің өміріңізге таңсық болып келеді. Бірақ сол таңсық дүниеден көкірек көзіңіз ашылып, жаңаша өмірді достармен бірге сүруге деген ынтаңыз артады. Тіпті жатақханада екінші үйіңіздей болып, қателіктеріңізді кешіріп, жақсылығыңызды арттырады. Көмек керек бола қалған жағдайда сізге көмек көрсетуге бүкіл жатақхана дайын. Бұл ештеңеден тарықпауға болады деген сөз. Не дұрыс айтасың? Студенттік шақ бұл әр адамның өмірінде өшпес із қалдыратын, ұмытылмас естеліктерге толы ғажап кезең. Студент аса уаттай арындаған жастық, жалындаған қайрат, алпырт сезім, адал достық, бүкіл әлем бір өзіңе бас ердей пәк көңіл. Бірде аш, бірде тоқ, бірде бар, бірде жоқ, әр күн мереке мен думанға толы, қайғысыз, қамсыз шақ. 17-ші қараша осыны қызығы мен шыжығы мол өмірдің кейіпкерлері студенттердің мерекесі болып саналады. Жалпы адамның есінде ерекше естеліктермен жатталып қалатын студенттік шақ. Жастық жігермен мойымас қажырмен алған білім тасқа қашалған жазудай. Студенттің әр күні мейрам, әр күні қуаныш. Қарнаш болғанмен көңіл тоқ кезең. Студенттердің әр күні мерекеде өтсе де, күнтізбеде белгіленген күн бар. Ол халықаралық студенттер күні. Осы орайда жалпы біздің 17-ші қарашада студенттер күні жыл сайын аталып, мерекеленіп отыратыны бәрімізге белгілі. Ол мерекеге де бір аздаған уақыттары қалған жайы бар. Сол мерекенді біз енді студент болғаннан кейін асыға күтетін боламыз. Ол кезде түрлі бір қызықты бас қосулар, ойын сауықтар болады. Енді сол күнге аман есен жетейік дейміз. Жалпы енді ол мерекеде әртүрлі осы университет қабырғасында, колледж қабырғасында жүрген студенттерімізге түрлі іс-шаралар, концерттік бағдарламалар ұйымдастырады. Бұл да біздің бір тамаша бір мерекелеріміздің бірі болып табылады. Ал енді осы 17-ші қараша студенттер күні қалай тарихқа енген, тарих деректеріне сүйене отырып, сіздерге бір қалай пайда болғанын айтып кетейік. 1939 жылы 28 қазан күні фашистер басып алған Чехословакияның студенттері мен ұстаздары осы Чехословакия мемлекетінің жалпы құрылғанына 21 жыл болғанын атап өту үшін шеруге шыққан екен. Ал жалпы басқыншы бөлімдер шеруді басып тастап, сонымен бірге медицина факультетінің студенті Ян Оплеталды атып тастайды. Ал 1939 жылы 15-ші қарашадағы Яна Оплеталды жерлеу рәсімі кезінде студенттер қайтадан наразылық танытқан екен. Шеруге шыққандардың көбі қамауға алынып, 17-ші қарашада таңертең студенттік жатақханалар қоршауға алынған екен. 1200-ден астам студент осы ұсталып, жаңағы біздің
Заксен Хаузендегі концлагерлерге қамалған екен. Осы күнден бастап студенттік күнді 17 қараша деп белгіленгені біз тарих беттерінен оқи аламыз. Жақсы Әкімжан, рахмет. Я, енді екемізде студент біз, студент шағымызды қазір басымыздан өткеріп атқан жайымыз бар. Енді студенттік өмір өте бір қызықта. Айтсақ қатай есбегеніз болар. Я, енді сізге сұрақ қоя кетейін осы. Студенттік өміріңіз қалай өтіп жатыр, жаңа айта кеттіңіз. Осы жылы студенттік өмірімді аяқталамын, соңғы курс оқып жатырмын, 4-ші курс деп. Енді студенттік өміріңіз қалай өтіп жатыр, сол жайында бізге бір айта кетсеңіз. Әрине, рахмет. Біріншіден сені балмұздақтарға ағай болғанымен құттықтағым келіп тұр. Жаңа оқу жылымен. Менің студенттік кезім өте қызықты өтіп жатыр, керемет өтті. Менің студенттік кезім кітапханалардан, түрлі қыдырулардан және неше түрлі басқосудан өтетін. Бірақ та мен студент кезімнен бастап өзімнің саламда жүргеннен кейін кішкене студенттік өмірге белсенді қатыстым деп мен айта алмаймын. Мен белсенді студент болған жоқпын. Бірақ университеттің қабырғасында болып жүрген түрлі видео, жаңағы әлеуметтік желілеріне мен қатысып тұратынмын. Бірақ кәдімгідей университеттің жаңағы іс-шаралар бар ғой, және белсенді студент немесе бір ұйымдар бар ғой, мен ол ондай ұйымдарға қатыспағанмын, кірмегенмін, себебі менде уақыт болған жоқ, өйткені мен өзімнің салама ерте араласып кеттім. Алсаң, сен қазір 2-ші курс студентсің, шатаспасам. 2-ші курс. Бұлайынан қарайтын болсақ, негізі 6-ші курс болсын, лата. 6-ші курс болсын. Я, колледжде білім алғаннан кейін осы университет қабырғасына түстім. Енді менің қызық енді студенттік шағым сол колледж қабырғасында қалып кеткен болатын. Енді бала болып ауылдан қалаға арман қуып келгеннен кейін сол колледж қабырғасында білім алып жүрген кезде сол жалпы белсенді студент болмасаңыз, мен белсенді студенттер қатарында болдым. Түрлі, иә, колледждің болсын қазіргі таңда университеттің ұйымдастырған түрлі іс-шараларына белсене қатысып, сондағы концерттік бағдарламаларда бір рөлдерді сомдап, не болмаса жүргізушілік жүргізушілік, иә, концерттерді жүргізген болатынмын. Ал енді колледж қабырғасында болды, ал университет қабырғасына түскеннен кейін мен де сол жұмыс бойынша бір оқуға қатты бір көңіл бөлмей өліп кетпей қалған жайым бар. Иә, бірақ енді студенттік шақ ол енді әркімнің есінде қалатыны сөзсіз. Колледж студенттік кезде қызықты оқиғаларды басымыздан кешіріп жатамыз. Иә, бір ешқандай ойсыз, қамсыз жүретін кезіміз ғой негізі, иә. Енді құрметті көрермендер, сіздерде өздеріңіздің осындай бір өмірлеріңізде, студенттік кездеріңізде болған қызықты оқиғаларыңызды баяндап беремін десеңіздер, бізге хабарласыңыздар. 45-38-00, біз сіздердің қоңырауларыңызды асыға күтетін боламыз. Енді жалпы студенттік өмір жайлы айта беретін болсақ өте көп. Енді студенттік өмірдің негізі қызықты шағы сол жатақханада өтеді ғой, иә, жатақханада. Жаңа сіз келтіріп кеткен, айтып кеткен деректер бойынша бірге тұрып, жаңағы ауылдан келгеннен кейін өте үлкен үйді сол бір бөлмеге айыра бастап, сондағы 4-5 адаммен, иә, 4-5 адаммен бірге тұрып, бірге жатып, бір нанды бөліп жеп, сабаққа сондан барып, бір қызық жатақханада өтеді. Онда екеуміз де ондай жатақханада тұрып, ондай өмірді көрмедік негізі. Иә, негізі көрмегенбіз. Иә, енді мен іш пыстыратындай студент болдым деп айтсам болады. Өйткені мен сабаққа белсенді қатысатынмын, сабақта оқитынмын, сабақтан қашпайтынмын. Түрлі жаңағы лекцияларды да толығымен орындайтынмын, тапсырмаларды да орындайтынмын. Бір аса бір бұзықшылық істемеген екен студенттік кезінде. Ал мектеп кезінде олай болмады ма? Қалай болды? Мен мектеп кезінде үлгілі оқушылардың қатарында болғанмын. Түсінікті. Студент кезде де сондай болдым. Бәрекелді, тамаша. Ал енді мен керісінше сабаққа көп қатыспайтынмын негізі. Сол түрлі іс-шаралар деп, концерттік бағдарламалар дайындық деп сабаққа көп қатыспайтынмын. Сабаққа қатысқан күннің өзінде бір соңғы парларда қашып кететін бізде оқиғалар орын алған болатын. Сондай оқиғалар өтіп тұрады енді біздің басымыздан. Сабақтан қашу деген не, бір негізі дұрыс емес қой негізі. Иә, негізі дұрыс емес ол. Сабаққа қатысып, иә, білім нәрімен сусындау қажет. Оқы және оқы деген секілді сабаққа жақсы өзің мамандығын таңдаған мамандығыңды оқып сол жайында өзіңнің бір біліміңді шыңдайтын болсаң, иә, білікті де болашақта білімді маман иесі болып шығатынымыз сөзсіз.
Ал енді осы тұста айта кетсек, студент атанған күннен бастап, әрбір уақытыңызды, әрбір минутыңызды қызыққа толы қылып өткізіңіз деп айтқымыз келеді. Уақыт өте келе, еске алатын, әрі сағынатын сәтіңіз дәл осы шақ болмақ. Я, мен де бір тамаша бір поэзия оқи кетейін осы жерде. Поэзиясыз Әкімжан, Әкімжан емес. Я, әрине. Ой-хой, шіркін, студент шақ, неткен қызық, тамаша. Бір күнімнен бір күн қымбат, салыстырып қараса. Күнде қызық, күнде думан, сауық қуған, бойдақпыз. Туған күндер неткен көбет, құр жібермей, тойлаппыз. Қала шықсаң, дара шықсаң, қыз жігіттер мекені. Студент шақ, қандай әсем, әр күн қызық өтеді. Шіркін-шіркін, қандай ғажап студенттік жылдарым. Таусылмайтын дастандар көп, жазылмаған жырларым. Сен де сұлу, мен де сұлу, шақтар еді кешегі. Студентке сағындырар жұмақ күндер деседі. Иә, өте керемет. Адамға өз үшін ең қымбат сәттер болады. Көптің басынан өтетін студенттік шақты өзім өткеріп жатырмын. Мен сол кезді мектепте жүріп армандаған болатынмын. Болашаққа қадам жасап, өмірлік арман мақсатыңа жеткізген әркімнің қалаған оқу орны бар. Өміріміздегі ең қызық кезеңнің бірі студенттік кез, нағыз студенттің күйін кешу. Мамандық таңдау тек оқу мен диплом алу ғана емес, бұл өз өмір жолыңды дұрыс таңдау. Сондықтан болашаққа қадам басар кезде талапкерді, ата-ананы жеті рет өлшеп, бір рет кескені абзал. Десек те олай кейде біздің айтқанымыздай бола бермейді, кейде жоғарғы оқу орнын бітірген жастарымыздың өз мамандығы бойынша жұмысқа орналасуына қызығушылық таныту ол танытпауының өзі содан. Шынайы көзқараспен қарайтын болсақ, дұрыс таңдалған мамандық иесі қашанда өзінің шебері және әрі білгірі болып шығады, қанша сұранысқа ие болып жатады. Ол өзінің таңдаған бағытын жақсы көріп, сол саланың мақтанышына айналады. Кез келген мамандықтың өзіндік ерекшеліктері мен талаптары болады. Таңдау жасау барысында мамандыққа сұраныспен, оның беделі мен мансап перспективалары, еңбек жағдайлары, орташа жалақы сияқты аспектілерін ескеру қажет. Өзін өзі көрсетуге, жаңағы әлеуетін ашуға жағдайдың жасалуы маңызды. Әрине мамандық таңдауда адам өзінің интеллектуалды қабілетін белгілі бір жоғары оқу орнына бағдарламасына түсу мүмкіндігінде ескеруі керек. Бұл орайда осы салада жұмыс істеп жүрген достар мен туыстары көмекке келеді. Мектептерде кәсіптік бағдар мен кәсіби бағдар әлі жетіле қоймағанына қарамастан, әрқайсымызда жаңағы арман, мақсат болады. Біз сенім артуға болатынын айтарлықтар әлеуметтік капитал бар, бірақ бұл үшін ата-аналар балаларына, туыстарымен, қызметкерлерімен, достарымен ақпараттық хабар, сұхбат аталатын шараларды ұйымдастырып, белсендірек рөл атқаруы қажет. Енді бұл мамандыққа тіреліп жатырмыз ғой. Әрине. Қазіргі таңда мамандық таңдау ол ең бірінші орындағы мәселелердің бірі. Көбісі мамандықты дұрыс таңдамай, соңынан 4 жыл оқыған дипломдары босқа кетіп жатады. Яғни 4 жыл студенттік өмірді көргенмен, қызықты өткергенмен, ар жағындағы кішкентай ғана қағазбен ол кісі жұмыс істемей, 4 жыл уақыты босқа кетеді. Ал енді осы тұста мен сенен сұрағым келіп тұр. Сен өзің мамандығымен жұмыс істегің келеді ме? Иә, әрине, жаңа сіздің айтып кеткеніңіз 4 жыл бекер өтеді студент атанғанмен дегеннің бір бұрышта маған тек кеткен жайы бар негізі. Иә, дұрыс қой. Жалпы өмірде екі нәрседен қателеспеу керек дейді ғой. Бірі жартаңдағаннан, біреуі мамандық таңдағаннан. Әрине. Мен осы мамандық таңдаған сәтте ең бірінші жаңа колледжде білім алдым дедім ғой. Колледжде білім алған кезімде мен мүлдем басқа саланы электромеханик мамандығын оқыған болатынмын. Сол электромеханик мамандығын оқи келе осы түрлі іс-шараларға белсене қатысқаннан кейін барып осы жалпы өнер саласына қарай бет бұруды шештім. Сол үшінші курстың аяғында артқа шегінерге жол жоқ. Иә, енді ол жақтан енді колледжден электромеханик мамандығын бітіріп, қызыл дипломмен бітірдім. Одан кейін барып, керемет. Иә, одан кейін барып, қой, өзімнің самен салам тапқан секілдімін деп осы тіл жағына қарай бет бұруды жөн санадым. Иә. Қазір енді екінші курс студентіміз оқып жатырмыз, екінші курста филология мамандығында. Менің осы студент болғаныма 6 жыл болған екен, иә. 17-ші қараса да 6-шы студент күнін тойлайтын боламыз. Өте керемет. Ал енді қазіргі жоғарғы оқу орындарында ақпараттың барлығы беріле бермейді. Көбіне мемлекет мәліметті іздеуге бағыт-бағдар сілтенеді, ал студенттер сол бағыт бойынша өздері ізденеді. Студенттер мәліметтерді
дер кезінде табу оңай емес, мамандықты алып шығамын деген талапкер осыған дағдылануы керек, менің ойымша. Яғни студент әрдайым ізденісте жүруі тиіс. Бірінші ол, яғни студент кезде біз бұл нәрселерді ойымызға түйдік, біз айтқымыз келеді студенттерге қазіргі балмұздақтарымызға осы нәрсені кішкене түртіп алсаңыздар. Ең бірінші ол өз бетімен оқу. Ақпаратты іздеу бұл аз. Оның арасынан өзіне керегін ғана алып, түсініп санаға жүктеу керек. Өзгенің миымен ойлану бүгінгі күннің талабына жатпайды. Сол үшін өз бетімен оқып, ақпаратты сіңіре білу керек. Ал және екіншісі, ол өзін өзін басқара білу. Студенттердің басым бөлігі бәрін білгін келеді деген сөзді жақсы көреді. Сол себепті әркімнің сөзіне еріп кетеді. Қоғамның қозғаушы күші де осы студенттер. Бәріне сақтықпен қараған дұрыс. Өз өзіңізге жауап беру үлкен іс. Екіншісі ол, үшіншісі яғни топ болып жұмыс істеу. Жоғарғы оқу орындарында студент көп, бірге жұмыс жасап үйрену керек. Көпшілік ортада өз ойын еркін жеткізіп, таныта алуы тиіс. Көптің бірі болу қазіргі студенттерге жат. Бірі өнермен, бірі іскерлігімен, бірі спорттық қабілетімен, бірі басқару ерекшелігімен ортада ерекшеленіп тұруы қажет. Көлдің тамшыдан құралатынын ұмытпаған абзал. Жоғарғы оқу орнында аспан, ал студент жұлдыз, бәрі жанып тұрса аспаннан әдемі болары сөзсіз. Әр түрлі адамдармен сөйлесу. Бір топта бірнеше мінез, бірнеше келбет, бірнеше дауыс бар. Олар бір-біріне мүлдем ұсамайды, олардың бәрімен тіл табысу зор өнер. Жарайды, топ ол өз ортаң, ал оқытушылар қауымы ше. Бұл жерде ол үлкен мәселе. Олардың қабағы мен сөздері, олардың тамырын басып сөйлеу, шамадан шықпау, сөйлеу этикасын қалыптастыру оңай іс емес. Және бесінші, ел алдында сөйлеу. Жоғарғы оқу орындарында күндердің бір күнінде ел алдында сөйлеуге тура келеді. Ауызша емтихан, семинар тапсыру, дипломды қорғау керек. Тобыңызда құрбыңыздың артына тығылу әсте ол дұрыс нәрсе емес, батылдық сізді алып шығатын серігіңіз. Ұнамайтын жұмыстарды да жасау. Өмірде түрлі жұмыстар бар, оның бәрі бірдей сізге ұнай бермейді. Жоғарғы оқу қабырғасында сізге ұнамайтын тапсырмалар жүктелу мүмкін. Аралық бақылау сіз ұнатпайтын тақырыпты қорғау берсе, бас тартпай орындап көрген жөн. Және жетінші, мақсат қоя білу. Мақсат қоя білу үлкен жауапкершілікті талап етеді. 24 сағат ішінде оқып та, тамақтанып та, демалып та үлгеру керек. Ал ол үшін жоспар керек. Жоспар дегеніңіз мақсат, бір күнге мақсатты дұрыс қоя білген адам өмірде де адаспайды. Міне осындай сіздерге кішкене кеңесіміз бар. Иә, Ақмаралдың кеңесіне алғысымызды білдіреміз. Ал енді әрине студенттік кезде студенттің өміріңді қызықты ететін осы бір аудиторияда отыратын группалас дейді ғой, группаластарымыз екен сөзсіз. Бір қызық айта кетейін ба? Мен сол колледж қабырғасында бір топта 25 ер бала оқыдық. 25 ер бала оқыдық, мүлдем қыз болған жоқ. Ал енді осы университет қабырғасына түскен кезде жалғыз өзім бала болып 35 қыздың ішіне топ етіп түсе қалған жайым бар. Иә, өте қызық екен. Иә, бұл да бір қызықты оқиға. Енді әрине қыздар екен, бірақ енді тіл табысу олардың араларына бір араласып кету бір өте қиын іс болды негізі. Әрине, әр қыздың енді әр адамның мінезі әртүрлі, олардың біреуіне көніп, біреуіне не қылып, енді басында келген кезде бір түсініспеушіліктер өте көп орын алатыны белгілі. Әрине, ол заңдылық. Студенттік өмірдің ең бірінші этабы ол келіспеушілік, түсініспеушілік. Иә, ортаға сіңіп кету деген сияқты нәрселер. Иә, осында керемет әсем әнімізден өздеріңізбен қайта қауышып отырмыз. Эфирде Рауан бағдарламасы. Бүгінгі біз тақырыбымызды апа студенттерге арнап отырмыз. Пай-пай студенттік шақтары деген керемет тақырып алып отырмыз. Өздеріңіздің осы студенттік өмірлеріңіз жайлы қызықты ақпараттар, қызықты оқиғалармен бөлісемін десеңіздер, не болмаса ізгі тілектеріңіз болса бізге хабарласып, бізбен бөліссеңіздер болады. 45-38-00 қала коды 8-72-62. Біз сіздердің қоңырауларыңызды аса күтетін боламыз. Иә, орта толсын демекші, біздің мейманжай студиямызға алғашқы қонағымыз келіп жайлы қан екен таныстыра кетейін. Бағдаулет Нұрғалиұлы біздің әнші, екінші курс студенті. Қош келдіңіз дейміз, Бағдаулет. Қош келдік. Қош келдік. Көңіл күйіңіз қалай? Көңіл күй күшті. Қайырлы таң болады. Таң келе отырып, біз сұхбатымызды бастасақ, ендеше жалпы біздің алып отырған тақырыбымыз бүгін пай-пай студенттік шақтар ай. Енді сіз қай оқу орнында, қай курс студенті осы? Осы Таргуде, осы Сатпаевадағы
бұрынғы пет қазіргі сатпай неге таргуге көшті. Сол жақта музыка мұғалімі мен мамандығына оқып отырмын. Екінші курсқа көштім. Сол енді. Я, енді екінші курсқа көштіңіз. Енді жалпы студенттік өміріңіз қалай өтті? Бірінші курста осы енді мектептен университет қабырғасына көшу сізге қиындық соқпады ма? Жалпы студенттік өміріңіз қалай өтіп жатыр? Енді студенттік өмір Құдайға шүкір. Мектептен кейін келгеннен кейін тіл табысып кеттік бәрімен. Бәріміз жақын араласып кеттік. Мысалы, көбінесе осы концерттік бағдарламаларда көп неде жүреміз. Себеп өзім негізгі оқитын мамандығым баян. Баян. Бірақ домбырада, оркестрда болдым. Одан бөлек гитарамен концерттерге шықтым. Одан бөлек университеттен бөлек негіз тойға шығам. Тойға да шығасыз. Яғни қосымша табыс көзі, иә? Қосымша табыс көзі. Аха, әрекет. Тамаша. Ал енді осы баянды дедіңіз, домбыранды, осы қасыңыздағы гитаранды үйренген екенсе, үш түрлі аспапты ойнай аласыз. Енді сол аспапта осы жалпы әншілік өнерге бет бұрамын деген ой сізде қай жасыңыздан барып бастап қалыптасты? Мен негізі оның тағдыры былай енді. Кішкентай кезімнен бастап уже осы дютсиді қазір. Енді сол жерге актерскийге оқуға жіберген басында. Актерский оқып жүріп, мама домбыра көрсей деді. Вот содан басталды уже. Күйге жіберді, күйді үйреніп жүрдім, одан кейін дәстүрлі әнге жіберді. Дәстүрлі әннен енді көзім көрсете бастағанда уже гитара үйренем деп шықтым мен. Яғни досым біздің выпускнойда бір неде тартқан еді гитараны. Сөйтіп мен домбырамен тұрмын аяқтағы гитара маған қызық болып қалып. Сөйтіп ақыры гитараны үйренем дедім. Гитараны үйрендім уже. Үш ай қатысында ары қарай уже сұлықпен алып кеттім. Енді баянды жайлап бастадық енді. Өлеңдерді жайлап тереміз енді. Енді осы үш аспапты меңгердіңіз. Үш аспаптың қайсы сізге бір үйренуге бір қиындық туғызды? Енді біз музыкадан қатты бір хабарымыз жоқ, ақпарат екенбіз де. Бізге қызық, қанша уақыттың ішінде аспапты орындауды үйреніп шығуға болады? Енді менің өзім домбырадан бастағаннан кейін осы гитара аспабы оңайлау түсті. Ең қиыны баян болды. Себебі баянда оң қолында басқан нота, сол қолында басқа ненің дейсің де. Ол кезде уже логически миыңда ойнап тұру керек уже мелодия. Сол жағынан баян басында қиын болды, енді қазір Құдайға шүкір жайлап үйреніп жатырмыз. Қанша уақыт кетеді бір аспапты үйренуге? Мысалы менің өзімде домбыраға бір жарты жылдай кетті. Гитараға үш ай кетті. Баянды енді жайлап үйреніп жатырмыз әлі. Яғни сіз айтып отырсыз ғой жаңа үйірмелерге бардым деп, яғни арнайы үйірмелерден оқып білдіңіз. Ал енді қазіргі таңда сіз қай аспап сізге қаттырақ жақын, қай аспап сіз сүйіп орындайсыз, соны ары қарай дамытқыңыз келеді? Енді қазіргі таңда өзім гитара аспабы маған жақын. Себебі жаңағыдай айтып отырсыз ғой, қосымша табыс көзі деп. Енді мына тойға шыққаннан кейін ортаңда да қай жерде болсын, мысалы концертте де гитарамен шықсаң, қазір жастардың сұрауы сол ғой. Енді гитарамен көбінесе қасында болады гитара. Мысалы элементарно, мысалы паркке шыққан күннің өзінде балалармен отырсаң, мысалы гитара тартып отырсаң, бәрі уже жинала бастайды. Қызық бір жағынан. Осы тұста менде тағы бір сұрақ пайда болып отыр. Жаңа концерт деп қалдыңыз ғой. Біздің алған тақырыбымыз студенттік шақ туралы. Ал енді сіз студенттік қазір шақты басыңыздан кешіріп жатсыз ғой. Қазіргі таңда сіз белсенді студенттер қатарына жатасыз ба? Университет қабырғасында концерттерге? Я, концерттерге қатысасыз? Қатысамын. Қаншалықты көп қатысасыз? Енді әр концерт сайын бізге бірінші, мысалы біздің бірінші курстан немесе екінші курстан қатысатын болса, бізге бір ауыз айтады, осындай болып жатыр. Кім қатысады деп сұрайды бірінші кураторымыз. Енді ол кезде уже ойланатын нәрсе емес. Мен өзім өнер саласында жүргеннен кейін уже қатысамын деп әрдайым неғылам. Әкімжан ағамызды бір жағынан көрді өнерінде. Көп қатысамыз енді. Аха, бәрекелді, тамаша. Өнді жаңа той саласында қызмет етемін дедіңіз, иә? Осы той саласында әншілік өнермен айналысасыз, иә? Той саласында қызмет етіп жатқаныңызға қанша уақыт болды? Той саласында жүргеніме бір жылдай болып қалды, бір жылдай. Бір жыл болды. Тамаша. Енді сізге бір осы бір қолқа салайық. Тамаша, бір өлеңдеріңізді, гитараңызды асынбап бізге бір арнап берсеңіз. Бағарекелді, ал енді мына махаббат туралы айтсақ қалай қарайсыз? Әрине. Енді бәріміз студияда махаббат туралы жылғанады. Екеуміз шыққан эфирде ма?
саған ғашық көзбен қарайма, тәніңде ме жүрегімді қалайма. Қара түнде саған арнап ән жазам, сен де мені күнде ойла жарайма. Ол сені таңдай, көңілі толмай, қызғанара ола алмайды, алмайды. Қоңырауды шалмай, шалмай, мен секілді болмайды, болмайды. Сен оның берген сыйлығына менен алғандай тым қатты қуанбашы, қуанбашы. Кездесулерге шығар кезде оны мен көп оянып көп сыланбашы, сыланбашы. Сен оның мені сүйгеніңдей қатты жақсы көріп жаным сүй алмашай, сүй алмашы. Аман болшы сүйгенім, сүйгенім, аман болшы сүйгенім, сүйгенім, менің сүйгенім. Жарық түн, жарық түн, жарықтығы осындай матамықтың. Жұлдыз болып ағып түскен аспаннан, сенің ғана көз жасыңа ғанықпын. Жұлдыз болып ағып түскен аспаннан, сенің ғана көз жасыңа ғанықпын. Екеуміз, екеуміз, неге сонша махаббатқа бөтенбіз? Жүрегінің тыңдамайтын ақылын, жер бетінің ақымағы екен біз. Махаббатты кінәлаймыз бекер біз. Екеуміз, екеуміз, неге сонша махаббат қайбөтен біз? Жүрегінің тыңдамайтын ақылын, жер бетінің ақымағы екен біз. Махаббатты кінәлаймыз бекер біз, қыздарды ай кінәлаймыз бекер біз. Керемет. Енді осы бір осы той саласында жүргеніңіз соңғы сөздеріңізде бір байқалып қалды бізге, иә. Енді бізге қазақта жақсы сөз бар, өздеріңіз жиі қолданатын жұп болсын деген сөз бар. Енді бізге бір көңілді бір әндерден, иә, той саласында тойда жүрген бір әндерден шырқап берсеңіз. Кездестік біз сол кеште тойда, дедім бірден анамая. Жүрмейді екен жүрекке айла, қаудаша қыз маладая. Билеп шықтым ортаға қарай, қаудашаға құшақ жая. Ей қарындас, есімің қалай? Дара Гая, есімнің Балғадиша емес Балғия. Қаудаша билейікші кел бір партия, бақытты болуыңа мен гарантия. Балғия, Балғия, есімнің Балғадиша емес Балғия. Қаудаша билейікші кел бір партия, бақытты болуыңа мен гарантия. Балғия, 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 ай-ай-ай. Қалағаны қалама, қаламағаны балама, жаламаған балмызық болғанда енді шалама айтшы. Сонымаған маған, ауылдағы анама қолғабыс болды шамалы. Өп келгенім сен болсаң көрсетесің қаладын ұсқап. Айтшы неге, бұры тұйғаныңды сүйдім, сүйгенім үшін күйдім. Не десең де келмейді ауылды қайғам. Томпиғаныңды сүйдім, сүйгенім үшін күйдім. Иесі бөлек анам бар едім, иесі бөлек анам бар едім. Мен бір түн культурадан, сіз мұғалім физкультурадан. Неге өлетіп чимадан, ақшайдың асып болмай ма айтшын. Сонымаған маған, қарық болып балаға жол қайда сақталада. Сиыр сауып қыш безгіл үлгі боп айналаға жүрген. Несі жаман, бұры тұйғаныңды
анам бар үйден. Берекелді. Тамаша, я керемет. Көңілкемізді кәдімгізе көтеріп тастадыңыз, сізге алғысымыз шексіз. Ал енді не дейміз, сөзге кедейміз, енді мына ақыры мына Әкімжан ағамның артынан келіп тұрғаннан кейін, енді мына ағамыз да бір мақта қоймаса маған ұят болар. Енді мына екі тас өзігіне не келмейді, ағамыздың қолынан не келмейді. Қаламызда анша-мұнша жігіттер көп, бірақ ешқайсысы Әкімжан ағамызға тең келмейді деп қойыршы. Ал енді не дейміз, сөзге кедейміз, енді өзіңізді де бір мақтап қояйық, бір есіміңізді жаңадан бері сұрамаппыз ғой. Есіміңіз Ақмарал. Ай, бәрекелді, қараңызшы. Ақмаралдың жүзінде жоқ мастығы, ешкімге жоқ қастығы. Ақмаралға қарасам, болашақ үйінің бір генералы басы деп қояйықшы. Я, бәрекелді, тамаша, я бір асаба екеніңіз көрініп қалды. Әрине. Мына енді келесі сауалымыз былай бағдарлатамыз сізге. Осы өнер саласындағы өзіңіздің осы кумиріңіз кім? Кімнің әндерін жиі орындайсыз? Кімнің әндері көңіліңізге, жүрегіңізге жақын болып келеді? Енді мен өзім негізі басында бастаған кезде осы Асыл Олықман деген әнші. Тараздық. Тараздық. Өзім қызыққан бірінші әнші сол. Енді мына Қайрат Нұртас нелер естіп жүресің, бірақ Асыл Олықманның өзін тартып ойнағанын көріп, дауысын көріп өзім қызықтым негізі. Осы барғаннан бастап осы актриса қыз деген өлең шығады, білесіздер ма? Сол актриса қыз сол өлеңді уже үйреніп, дальше Алыс деген әнін үйреніп алдық. Енді жүре жүре бәрін үйреніп алатынмын енді жайлап. Енді басында бастаған кезде сол Асыл Олықман арқылы негізі сол Жаман қыз деген бір видеоны түсірген едім өлең. Соны көріп қалған негізі Ютубтан. Сөйтіп мамаға айтамын, мама гитараға қатысайын. Сөйтеді да жаңағыдай бір салтанат деген әпке бар еді, біз таразда 10-ші мекрайында бір жерде оқытады, сабақ береді, сөйтіп соған барамыз. Басында сол нені көрсеттім, осы өлеңін ақпалдап әпке үйретесіз ба деп. Сөйттім жаңағыдай, енді басында аккорд ұстап үйрен деп не қылды, көмектесті, аккорд ұстап үйрендік. Ары қарай енді Асыл Олықманның өзін шақырып еді маған. Енді содан бастап уже сол кезден бастап Асыл Олықман маған сабақ бере бастады. Мен сонда оқып жүрген кезде бірінші әніміз «Менің толқыным» деген әннен басталған. Төреғали Төреғалиннен. Төреғали Төреғалиннен. Енді ары қарай қызығып жүрдім. Енді мысалы қазіргі күннің өзінде Асыл Олықман ағаға мысалы жазатын кезде мысалы өлең таппай қаламын аккордтарын, сол кезде өзінен сұраймын. Асыл аға осы қалай айтсам болады, қалай неден өзіне қаласа оймен кейде айтып жіберемін, осындай бола ма, әлде өзгерту керек па деп. Мен көбінесе енді қалай болса да поддержка беріп отырады. Қолдау көрсетеді. Қолдау көрсетіп отырады. Енді асылаған марзан, саны главный. Бәрекелді. Тамаша. Енді Бағдәулет мырза, өзіңіз жаңа бір баяу әндерді орындадыңыз, махаббат тақырыбында, одан кейін барып жылдам той саласындағы әндерді орындадыңыз. Өзіңіздің көңіліңізге негізі түптік білетін болсақ, жүрегіңізге қай бақыт ұнайды? Баяу әндер ма, жоқ әлде сол жылдам той саласындағы әндер ма? Енді менің өзіме мысалы мен өлең көбінесе таңдамаймын, бірақ өзіне баяу әндер ұнайды. Мысалы енді көбінесе қазір айтатын өлеңіміз мысалы «Сен келерсің» деген әндер ғой. Соны көп орындаймын. Менің сүйікті әнім. Олай болса сағы да біз сізге қолқа салайық. «Сен келерсің» Мұзақ. «Сен келерсің бір күні маған қымбат сый қылып, жер бетінде күлкіні жанарыңа сыйдырып, таңдар айлап атқанда бәлкім түстегі шығарым, оттай жанған шақтарда қоштармақ тегеш күнім, сағынышым сенгісіз шала шабыт жыр тірік, қайдан қашам белгісіз. Сен келерсің бір күні, қайдан қашам белгісіз. Сен келерсің бір күні, сен келерсің бір күні. Сенсіз жалғыз жабықтым, бақыт жүзін жасырып, күндер есі қағып тұр, жұлдыздарың шашылып, арманға сығаланда
ғашық санымды сәуле талмай барады. Сағынышым сенгісіз шалашабыз жүртірік, қайдан қашан белгісіз сен келерсің бір күні. Қайдан қашан белгісіз сен келерсің бір күні, сен келерсің бір күні, сен келерсің бір күні. Тамаша орындау. Енді анау келесі сауалымыз, Бағдат мырза, енді өзіңіздің болашақта авторлық әндеріңізді шығару ойда бар ма? Енді қазіргі кезде ойда жоқ негізі. Енді авторлық әндер дегенде енді болашақта көре жатамыз, енді Құдайдың қалауымен ғой. Енді бұйырғаны болады дейді ғой. Енді бірақ қазіргі уақытта мен авторлық әндер шығаруға үлінеген жоқпын. Мен өзім мысалы сөзін ән жазбаймын. Бірақ енді той саласында жүргеннен кейін гитарамен мысалы әндетемін. Демек жеке шығармашылығыңызда өзіңіздің авторлық жаңағы әуеніңіз жоқ, иә? Ну енді ал әлеуметтік желіде қаншалықты белсендісіз? Қазір қарайтын болсақ, әлеуметтік желілерде көбісі осы гитарамен не болмаса басқа да аспаптармен орындау арқылы әлеуметтік желіге салып көптеген қаралым, көптеген бір танымалдыққа ие болып жатады. Ал сіз осы видео түсіріп әлеуметтік желіге салып тұрасыз ба жиі? Енді менде ондай әдетім жоқ, бірақ енді салсам да болады, бірақ қазіргі уақытта енді өзім той саласында жүргеннен кейін оны түсіруге мысалы оған бөлек уақыт бөледі ғой негізі. Енді менде ондай қазір уақыт аз, сол себепті өзім түсіріп салмаймын, бірақ енді той саласында жүргеннен кейін біреу арқылы біреуге шақырады, мысалы тойда мысалы бір адамға барып орындап берсек өлеңдерді, одан кейін ол ұнап қалса оған номерді алып қалады, номерді одан кейін таратады дегендей. Уже той саласында бір жыл жүргеннен кейін уже қаланың уже біраз танып қалған. Мен солай менде көбінесе таныс арқылы сөйлеп шығарамыз. Түсінікті, рахмет. Аха, мынау енді Бағдат мырза, өзіңіздің жамбыл жұртшылығына арнайтын тілегіңіз, ізгі ниетіңіз, не болмаса сәлемдемеңіз болса білдірсеңіз мархабат. Ал не дейміз, сөзге не дейміз, жердің бәрі ылай. Әңгіме енді былай деп бастаймыз ба? Қыздың көркі помада, тойдың көркі тамада деп қояды ғой. Ал бүгін енді қолдап отырғандарыңызға рахмет сіздерге. Енді мысалы енді көбінесе осындай тілек айтатын кезде өзім енді көп сөйлей алмаймын. Енді барынша айтатын халқыма рахмет, сіз қолдап отырған сіздерге рахмет. Енді солай. Бәрекелді, тамаша. Бағдат мырза, сізге алғысымызды білдіреміз. Таңмет аласа келіп осы өзіңізбен бірге аспабыңызды, гитараны алып келіп келгеніңізге, бізге кереметтей ән шашуларыңызды арнағаныңызға алғысымызды білдіреміз. Сізге шығармашылық табыс тілейміз. Тойыңыз көп бола берсін дейміз. Өнеріңіз өрге жүзе берсін. Және ерекше алғыс айтқым келеді, менің сүйікті әнімді жанды дауыста бүгін мен естідім, көңіл күйім өте көтеріліп отыр. Бәрекелді, тамаша. Көп көп рахмет. Құрметті көрермендер, керемет әсеменіміздің өздеріңізбен қайта қауышып отырмыз. Бүгінгі біздің тақырыбымыз студенттік шақтарға арналып отырған жайы бар екен. Осы тұста бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Қайырлы таң дейміз. Ассалауму алейкум, алаш жұрты. Қайырлы таң, Рауан бағдарламасының тұрақты жүргізушілері, мен Жербай Елдархан Мойынқұмнан ұлдалаң Бекмұрат. Қалдарыңыз қалай, жақсы ма? Жақсы, аға, өзіңіз қалайсыз? Қайырлы таң. Иә, бүгінгі сәрсенбі күндеріңізге сәттілік, шығармашылық, табыс тілеймін сіздерге. Мына 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойында алып жатқан 21 алтын, 10 күміс, 10 жеті қола медалымыз құтты болсын деген біледі енді. Енді алдағы жарыстарда үлкен жеңістерге жете береміз деген осында өзің нем бар енді, мүмкіндігім бар айтуға. Ал енді бүгінгі күн сауалына келетін болсақ, бұл енді студент боп мен өзім көрген жоқпын, бірақ сырттай оқығанмын, бірақ студенттің қалай екенін білемін енді. Бұл студент деген латын тілінен аударғанда шұғылданушы, оқып білуші, үйренуші деген мағынаны береді. Баяғы союз кезіндеміз, одақ кезі, қазір Қазақстанда да бұл жаңағы жоғарғы оқу орнының оқушысын студент деп атайды енді. Бұның жаңағы теориялық мағынасын айтып отырмын ғой енді. Енді мен жаңағы бұрын екі қызды оқыттым, институтта оқыды, біреуі ауыл шаруашылығы институтын бітірді, екеуі кәдімгі
кәдімгі дүниежүзілік қатынастар, халықаралық қатынастар институтын бітіріп, сонда сол студент кездерінде оларға жиі-жиі барып тұратынмын, жағдайларын біліп, ауылдағы етімізді, құрт майымызды арқалап, сол студенттерге барып, сол бір күн, екі күн сидап қайтатынбыз. Ол кезде жаңағы жай ғана асханаларға, буфеттерге кірмейміз, ол кезде жаңағы ресторан дейміз, жаңағы биік-биік Алматыдағы. Сол ресторандарға барып, жанында жататын қыздарды, ұлдардың бәрін бір-екі күн сыйлайтынбыз кәдімгі. Балаларыма осында біздің енді ауылында келген мынау неміз, жаңалығымыз андай-мындай деген сықылды үлкен сыйлап бір-екі күн жандарында болып сөйтіп қайтатын жағдайымыз бар. Енді студенттердің өмірі деген маған сол арқылы, балаларым арқылы өте таңсық. Етажан етажға секіріп, етажан етажға барып, ақырған нәрселерін көтеріп барып, осының бәрі қызық өмірі болған енді. Студенттердің өмірі белгілі ғой. Бірде ашсың, бірде тоқсың деген сықылды. Ол кезде студенттердің барлығын ауылдың жанында, ауылдардың жанындағы қалқы сапқызырға апарып жұмыс істеткізетін, жаңағы қызылша тергізетін, жүгері тергізетін, сондай студенттік өмір деген сондай өткен жағдай бар енді. Сол енді студенттеріміз аман болсын, бала шағамыз аман болсын, келе жеткен немере шөберелеріміз жақсы жоғары оқу орындарын бітіріп, мынау өндіріске, өнеркәсіпке, ауыл шаруашылығына барып үлкен өздерінің жемістерін көрсетсін, табыстарын көрсетсін, жақсылықтарын көрсетсін деген тілегімді білдіремін. Бақыт өмір жақсылық болсын, студенттік өмір жақсы болсын. Рахмет тыңдағандарыңызға. Сізге де алғысымызды білдіреміз. Кереметтей осы студенттік шақтар туралы өзіңіздің тілегіңізді, ізгі ниетіңізді, басыңыздан өткен оқиғаларды арнап жатқаныңызға көп көп рахмет. Отбасыңызға амандық, деніңізге саулық тілейміз. Құрметті көрермендер, сіздер де осында кереметтей ізгі тілектеріңіз, ниеттеріңіз болса бізге хабарласып, бізбен бөлісуіңіздер болады. 45-38-00, қалағы 38-72-62 бізге хабарласыңыздар. Біз сіздердің қоңырауларыңызды асыға күтетін боламыз. Енді студенттік өмір жайлы тағы да сөз қозғайтын болсақ, бірде аш, бірде тоқ болып жүретін студенттер аудиториядан адасатын кім осы студенттеріміз. Емтиханның кезінде қиналады осы біздің студенттеріміз. Студенттеріміз емтиханның кезінде қиналады. Бұл да енді студенттер жайлы айта беретін болсақ өте көп. Жаңа біздің келген Бағдәулет те өзінің кереметтей қандай студент екенін түрлі іс-шараларға қатысып белсенді түрде университеттің іс-шараларында өнер көрсететінін бізге айтып кеткен болатын. Сондай студенттеріміз көп болсын дейміз. Белсенді студенттердің саны артатын болса, бір университеттің де бір гүлденуіне ол да бір жақсы бір әсерін тигізеді. Ал енді мынау Ақмарал бізде осы жаңа маусымда кереметтей ұлы тұлғаларымызға арналған тау тұлға Айдары ашылған болатын. Сол айдарға келесі кезекті берейік. Бізбен бірге тамашалаңыздар. Екраннан алыстамаңыздар. Қайырлы күн, құрметті көрермен. Біз бүгін тау тұлға айдарының кезекті санын Қазақтың тұңғыш академигі, геолог ғалым Қаныш Имантайұлы Сәтбаевқа арнаймыз. Қазақ КСР ғылым академиясының ұйымдастырушы және тұңғыш президенті Қазақ КСР ғылым академиясының академигі болған Қаныш Сәтбаевтың жұмыстары әрбір қазақтың болашағына қосқан үлесі болды. Сәтбаев негізгі ғылыми еңбегін Қазақстан кен орындарының геологиясын минералдық қорларын жасауға арнады. Ол 640-тан астам ғылыми еңбектердің авторы да болды. Қаныш Имантайұлы рудалы кендердің пайда болуы және олардың жер қойнауына орналасуы таралу заңдылықтарын зерттейтін Қазақстанның металлогения ғылымының негізін салушы да болған. Сәтбаев еңбектері ғаламатқа зор жаңалықтар енгізіп, Қазақстан геологиясын өз заманында биік сатыға көтерді. Халқымыздың адал перзенті болған Қаныш Имантайұлы 1942 жылы Жезқазған жеріндегі кенді зерттеудегі зор еңбегі үшін КСРО мемлекеттік сыйлығын алды. 1943 жылы Қаныш Имантайұлы Сәтбаев геология ғылымындағы үздік жетістіктер үшін КСРО ғылым академиясының корреспондент мүшесі, ал 1946 жылдан бастап толық мүшесі, яғни академик болып сайланды. Сонымен қатар Қаныш Сәтбаевтың көмегімен марганец кендері және найзатас пен жезді кен орындары ашылды. Бұдан бөлек Қаныш 4-5 ірі қазба байлықтарын болашақ ұрпаққа қалдыру үшін сол байлықты картаға кіргізбей Совет үкіметінен жасырып қалған екен.
Айтқан Сәтбаев жайында дайындалған таутылға айдарында бізге Назира Ғалымжанқызына әріптесімізге алғысымызды білдіреміз. Тамаша сюжетті, пайымды ақпаратты сіздермен бөліскен болатынбыз. Бүгінгі біздің тақырыбымыз пай-пай студенттік шақтар ай деп отырмыз. Біз эфирімізді әрмен қарай жалғастырайық. Кімжан, жаңа Албер айтып жатырмыз ғой, студенттік өмір деп. Сен де студенттердің қатарындасың, өзің айтып өткенде белсенді студентсің. Ал енді менің саған сұрақ қойғым келіп отыр осы орайда. Жаңа белсенді студентпін дедің, мен белсенді студент болмағанмын, сол себепті де менің қызығушылығым туындап отыр. Белсенді студенттің өмірі бір күні қалай өтеді, қандай ұйымдар бар, нендей тірліктермен айналысасыңдар? Белсенді студенттердің енді күні жалпы әрине енді бізде көбінесе іс-шараларда жүргенмен сабаққа да кішкентай көңіл бөліп тұрамыз. Белсенді студенттің күні сол дайындық аптасына айына бір екі немесе үш түрлі іс-шаралар болып тұрады. Көптеген ұйымдар бар, көптеген ұйымдар түрлі бағыттарда жұмыс істеп келатқан жайы бар. Енді мен осы Мұхаммед Қайдар Дулати атындағы Тараз өңірлік университетінің студенті болғаннан кейін сонда көптеген ұйымдар бар, көптеген онда жаңа орта, жаңа достар табасың, көптеген ұйымдар жаңағы осы іс-шаралардың кезінде бірге бас қосады, бір-бірімен жаңа әңгімелер арқылы жаңа достар табатын жайымыз бар. Күніміз сол дайындық, түрлі концерттерге дайындықтар арқылы өтеді. Мысалы бүгінгі күнді алатын болсақ, қазір осы эфирден шыққаннан кейін сағат бірден бастап дайындық жүреді, ал кешке осы сағат 5:00-де осы Сүлейманова 7 мекенжайы бойынша бірінші курс студенттерін жаңадан келген қарсы алу кеші өтеді. Сонда бұйырса өнер көрсетеміз, жүргізуші боламыз деген секілді. Осы енді түрлі іс шаралар, концерттер. Енді бұл да бір қызық қой, дайындық барысында болатын түрлі қызықтар, сахнада жүргізген сәттегі халықтың алдында сөйлеп тұрған бір сезімді сөзбен айтып жеткізе алмаймын. Бұл өте мені маған қатты ұнағаннан кейін мен сол белсенді студенттердің қатарына кірген болатынмын. Рахмет, мен өзім белсенді студент болмағаннан кейін маған өте қызық болды. Рахмет бөліскеніңе. Алдағы басқа қандай қызықтар болады? Қандай қызықтар болады дейсіз бе? Сол дайындық басында болатын қызықтар ғой. Негізі жақсы сөз бар, тойдың боларынан болатысы қызық дейді ғой, сол сияқты концерттің болатынан болатысы қызық деген секілді. Бір әзіл әңгімелер. Енді көбінесе сол дайындық барысында кейбіреулер енді толық меңгерген жоқ қой. Мысалы биді болсын, әнді болсын шатасып жатады, соған кейбір кезде бір әзілдеу арқылы түрлі қызықтар болып тұрады негізі. Жақсы, рахмет. Енді ол біз концерттік бағдарлама, түрлі іс-шаралар өткізіледі тұрады. Сонымен қатар енді оқудың ішінде жаңағы үзілісінің кезінде де сол достармен түрлі қызықтар болып тұрады. Асханада да түрлі қызықтар болады. Жалпы көп қой негізі. Студенттік өмірдің қызықты өтуіне осы негізі белсенді студенттер қатарына кірсе негізі қызықты өтеді деп айтқым келеді сізге. Негізі енді сізге кеш болып кетті ғой, енді төртінші курс оқу бітірейін деп жатсыз. Қазіргі таңда сізге дипломды қорғау жұмыстары әрине жүргізетін болады, практикалық жұмыстарда жүреді. Сізге енді алдағы өміріңізде сәттілік дейміз, болашақта кереметтей дипломды алып, керемет білікті де білімді маман иесі болып шығыңыз. Рахмет көп-көп. Әрине менің қимастық шағым, студенттік шағым, мен қимаймын, мен қимай-қимай қоштасамын деп айтсам да болады. Енді студенттік өмір дедік. Тамаша, енді студенттік өмірге мен жалпы белсенді студенттер қатарына қалай келдім осы университет қабырғасында. Сол бәрімізді саған да белгілі, көрермендерімізге белгілі болып қалған шығар, енді мен поэзия оқу өнерім бар екен. Әрине. Сол поэзия оқып жүріп көзге түстім. Тәрбие бөлімінің ұйымдастырушы әпкелерімізге. Солай осы белсенді студенттер қатарына сіздің дауысыңыз жақсы екенін келіп көрсеңізші, біздің қатарымызға көп концерттер жүргізіп көрсеңізші деп айтты. Одан кейін барып әрине келісіп осы қазір енді концерттерді жүргізіп жүрген жайым бар екен. Енді осы біздің студент десе көбінесе Тараз қаласында бізде енді оқу орындары аз ғой, жоғарғы оқу орында біреу, ал институтта біреу. Ал енді осы студенттердің ең көп шоғырланған жері бірде теуіп бірде тартар өзінде бұл қаладан кете алмайсың безіле деп енді Алматы жайында айтады. Қатыгездеу Алматы деп жатады. Енді осы Алматы қаласында көптеген оқу орындары бар, қаламыздың мегаполисі болғаннан кейін студенттеріміздің де осы қиналып қалатын қаласы десек те қателеспейміз.
Алматы қаласының, ал енді Алматы қаласының дамуына өзінің септігін тигізген біздің ұлы бір қошбасшымыз десек те болады, көзеуіміз десек те болады. Дінмұхамед Ахметұлы Қонаев атамыз, иә. Қазақ Қазақстанның дамуына, Алматы қаласының дамуына өзіндік үлкен септігін тигізген осы қазақ тарихында ойып тұрып орын алатын осы Дінмұхамед атамыз екені сөзсіз. Енді осы тұста біздің әріптестеріміздің де осы Дінмұхамед атамызға дайындаған сюжеті бар екен. Соны тамашалайық. Одан кейін өзіңізбен айта қауышамыз. Құрметті көрермен, біз дәл қазір Алматы қаласының ең көне көшелерінің бірі Мұқан Төлебаев көшесінде тұрмыз. Дәл менің қасымда қоғам және де мемлекет қайраткері, үш мәрте социалистік еңбек ері, академик Дінмұхамед Қонаевтың музей үйі тұр. Ал ендеше Дінмұхамед атамыздың рухани әлеміне бірге саяхаттайық. Мына есік қандай ауыр, бірақ ауырлығына қарамастан мына жақта қаншама түрлі тұлғалар кірді ғой, оның өзі бір тарих. Аулаға зер салып қарайықшы, қандай кең, тамаша. Менің көзіме қазір көлік түсіп тұр. Бұл көлікпен Дінмұхамед ата 92-93 жылдары тізгіндеген. Көлікті көрейікші ішіне. Ой, мәә, бұл бір тарихи сәт болайын деп тұр. Бісмілі. Мәссаған. На көлік су жаңа кейінде әлде сақталан, қараңызарш. Таза бұлғары. Және де мақпал. Неткен әдемі. Тіптен на жақта кондиционер де барлығы да істеп тұр. Айынды көлікті оталдырып көрейікші. Оталан екен. Мәссаған, мына көлік әлі де істеп тұр ғой. Қандай керемет. Ауылға тартып кетсем бе екен. Біз қазір екінші қабатқа көтеріліп келе жатырмыз. Бұл 230 шаршы метрді құрайтын 4 бөлмелі пәтер. Димаш ата бұл үйде 24 жыл тұрған. Мына кіреберістегі бөлмеге кіре, бұл Дінмұхамед атаның жекелеген кітапханасы. Бұл жерде Дінмұхамед ата өзінің көп уақытын өткізетін, жазу да жазатын, кітап та оқитын. Мына сөреге зер салып қарайық. Бұл жерде шет тілінде де, орыс тілінде де, қазақ тілінде де кітаптар өте көп. Бұл кітаптардың барлығында Дінмұхамед ата оқып шыққан. Мұнда 5000-ға жуық кітап бар. Ал олардың 600-і жекелеген автордың қолтаңбасы қойылған кітаптар. Мына жаққа қарайықшы. Бұл жерде Дінмұхамед ата негізі оттықтарға ерекше қызығушылықпен қараған, яғни оттық жинаған коллекционер десек те болады. Ол кісінің 467-ден астам оттығы бар. Оның ішінде өзі де сатып алған, және ұлы тұлғалар да сыйға берген. Олардың ішінде Леонид Брежнев сынды, сонымен қоса Ұлыбританияның премьер-министрі, тіптен жаңа Ромео мен Джульетта кітабының мұқабасындағы оттықты сыйлаған. Ал мынау төрдегі тұрған Дінмұхамед Қонаевтың жазу үстелі. Мұнда өзінің өмірінің соңында жазып кеткен қолжазба дәптері, қаламы, көзілдірігі және тағы да басқа заттары тұр. Қандай керемет. Бір оқығаным бар еді мақалалардан. Атамыздың өзінің тұрған үйінде терезелер көшеге қараған деген, соған өзім көзім жеткізуге осы бүгін музейге жол тартқаным бар. Және өте ұнады музей. Бұл қонақ бөлмесі, мұнда не керектінің бәрі бар. Мәселен, мына ыдыс-аяқтарға зер салып қараңыздаршы. Қыздарға деген таптырмайтын мүлік қой. Мәселен, мынау неміс фарфоры. Ал мынау богем шынысы. Ал мынау қонақтарға арналған Мадонна ыдысы. Ал мынау алдымызда тұрған ұзын келген үстел. Бұл үстелде атақты тұлғалардың барлығы да отырған. Бұл жерде Димаш атамыз шетелге шыққан кездегі алып келген кәдесыйлар. Неткен көп, иә? Ал мына жерге келетін болсақ, бұл жерде Димаш атамыз Зухра апайымызбен бірге отырып, газет оқып, бір-бірімен сырласып, сөйлесіп, әңгімелесетін.
Ал енді келесі бөлмеге кеттік. Құрметті көрермен, біз дәл қазір кіші залдамыз. Осы кіші залдың қандай ерекшелігі бар екен? Қолөнер көпшіктерін көруге болады. Кестелеп тоқыған алдарыңызда мінеке құлақшын деп аталады. Дінмұхамед атамыз әрине сапарға көп шыққан адам, солта шыққанда осын алып шығады екен. Бұл деген 1940 жылдары үйленгеннен кейін барып сыйлыққа тартқан екен. Алматының тұрғыны болғаны уже 27 жылдан асыпты да, бірақ бұрыннан естігім осындай Дінмұхамед Ахметұлы Қонаевтың атындағы осындай музей пәтері бар екен. Енді есі осы жаққа енді бірінші рет алғашқысынан кеп тұрмын, енді маған өте қатты ұнады. Біз қазір ас үйдеміз, бұл ас үй Зухранамыздың ас үйі. Қараңыздаршы, айналада бәрі өзінің орнында сол қалпында тұр. Осы ас үйдің қандай ерекшелігі бар екен? Елена апайдан бір сұрап білейікші. Тұрмыстық техника. Солар әлі күнге дейін істеп тұр. Соның ішінде мысалы 1984 жылдары Япониядан алып келген холодильник. И даусын естіп тұрып, және тағы бір ерекшелігі ол деген шансорғыш Уралис деген. Бұл деген 1929 жылдары шыққан екен. Рахмет сізге көп-көп, пікіріңізге де, және де ерекшеліктерді айтып бергендеріңізге. Құрметті көрермен, мына дастархандағы тұрған заттарға қараңыздаршы, бұл таңғы аста осылай Зухра Шәріпқызы өзінің аяулы жары Дінмұхамед Қонаевқа дәл үстіп жайнатып жайып береді. Бұл біздің мұра. Халық мұрасы, адамзат қазынасы. Тамаша осындай біздің кереметтей көшбасшымыз Дінмұхамед Ахметұлы Қонаевтың бір үйіне бізде әріптестерімізге бірге бір барып келдік, барып келмесек те бір тамаша бір барғандай болған жайымыз бар екен. Біз енді бүгін эфиріміз жалпы студенттерімізге арнап отырған жайымыз бар. Студенттер туралы айтар ойымызда өте көп. Сондықтан да сіз құрметті көрермендер, сіздерде өзіңіздің студенттік өмірлеріңізден қызықты деректерді, ақпараттарды бөлісемін десеңіздер, бізге хабарлассаңыздар болады. Біздің байланыс нөмірлеріміз сіздер үшін жұмыс жасап тұр. Біз сіздердің қоңырауларыңызды асыға күтетін боламыз. Сонымен қатар енді бізде осыдан бірер күн бұрын 8-ші қыркүйек күні көшпенділер ойыны өз бастауын алған болатын. Бұл енді көптеген әлемнің жүздеген елінен 4000-ға жуық спортшы осы еліміздің бас қаласы Астана қаласына келіп бақ сынауға келген болатын. Қазіргі таңда біздің енді Қазақстан құрамасы өте жақсы көрсеткіштер көрсетіп, жалпы жүлделер саны бойынша бірінші орында келе жатқан жайы бар екен. Ал сен өзің көріп жүрсің ба ойындарды? Ойындарды жоқ. Көріп жүрген жоқпын. Алдағы уақытта көретін боламыз. Енді финалдық бәсекелерде көп бар деген спорт түрлерінен финалдық бәсекелер тамашалайтын боламын болашақта. Қазақстан құрамасына бірге жанкүйер болайық дейміз. Қазақстан құрамасын қолдайық. Өйткені сол бұрынғы заманнан келе жатқан ата-бабаларымыздың ат үстінде не болмаса салт-дәстүріне сай келетін біздің осы ойындарымыз, ұлттық ойындарымыз ойналып жатқан жайы бар. Енді ондай спорт түрінде қазақ халқының, қазақ елінің намысын қорғап жатқан азаматшаларымыз барын салады. Еліміздің қоржынына көптеген медальдарды түсіреді деген ойдамыз. Қазақстан тек алға, биікке самға. Бірге тамаша. Тілегіңізге де рахмет сіздің. Енді студенттік өмір жайлы сөз қозғай беретін боламыз. Сонымен қатар алдағы уақытта бір тамаша тағы да бір ақпаратпен бөлісе кетейін. Алдағы уақытта Өзбекстан елінде футзалдан әлем чемпионаты басталатын болады. Футзал спорт түрінен Қазақстан құрамасы ода қатысады әрине. Қазақстан құрамасы ең алғашқы ойын 15-ші қыркүйекте бастайтын болады. Қазақстан құрамасына ол кезде жанкүйер болайық дейміз. Қазақстан үлкен футболдан енді аса бір жақсы бір ойын өнерін көрсетпесе де, футзалға келген кезде Қазақстан құрамасы әлемдегі үздік 10 елдің қатарына кіреді. Осы жылы осы байрақ 4 жылда бір келетін байрақты бәсекенің жеңімпазы атанады деген үлкен үмітіміз бар. Сенімен толықтай келісемін. Құрметті көрермендер, эфирде Рауан бағдарламасы, сіздермен бірге тікелей эфирдеміз. Біздің бағдарламамызды көріп, ой білдірем, пікір білдірем, өзіңіздің қызықты студенттік шағыңызды айтқыңыз келсе, бізге хабарласыңыздар. Бүгінгі біздің тақырыбымыз пай-пай студенттік шақтарай. Осы тұста біздің көрермендерімізге пайдалы кеңес ретінде тағы бір сюжетке кезек бергіміз келіп тұр. Арнамыздан алыстамаңыздар. Бізбен бірге тамашалаңыздар.
Жүрекке арналған жеті тамақтану кеңесі. Бірінші. Асты азаздан жеу. Қанша жейтініңіз, қалай жейтініңіз сияқты маңызды. Егер сіз тәрелкеңізді толтырып, толыққанды сезінгенше жесеңіз, бұл сізге қажетті мөлшерден көп калория, май мен холестеринді тұтынуға әкеледі. Тамақтану кезінде порцияларды бақылап, натрий жоғары калориялы тағамдардан бас тартуға тырысып, оларды жемістер мен көкөністермен алмастыратын болсақ, біз жүрек тамыр жүйке жүйесін жақсартып, бел пішінін өзгерте аламыз. Екінші, жемістер мен көкөністерді көбірек жеу. Жемістер мен көкөністер витаминдер мен минералдың ең жақсы көзі болып табылады, және калориялары төмен, және талшықтарға бай. Жемістер мен көкөністерде жүрек қан тамырлары ауруларының алдын алуға көмектесетін өсімдіктерде кездесетін зат бар. Жемістер мен көкөністерді көбірек жеу майлы тағамдарды, әсіресе ет пен ірімшіктерді азырақ жеуге көмектеседі. Үшінші. Бүкіл дәнді дақылдарды таңдаңыз. Тұтас дәнді дақылдар қан қысымын реттеуде маңызды рөл атқаратын талшық пен басқа қоректік заттардың жақсы көзі болып табылады. Біздің денсаулығымыз үшін өте маңызды дәнді дақылдарға қоректік заттар, ақуыздар, минералдар, мысалы, кальций, магний және калий, В тобындағы витаминдер мен Е дәрумені, сондай-ақ ішек денсаулығын сақтауға пайдалы көптеген талшықтар болып табылады. Төртінші, майлар мен холестеринді шектеу. Қаныққан майлар мен трансмайларын шектеу қандағы холестерин деңгейінің және жүректің ишемиялық ауруы қауіпін азайтудың маңызды қадамы. Қандағы холестерин деңгейінің жоғарылауы сөзсіз уақыт өте келе артерияларда атеросклерозға, анығында инфаркт пен инсультке әкелуі мүмкін. Бесінші. Майсыз ақуыз көздерін таңдаңыз. Майсыз ет, құс еті, майы сүт өнімдері, майсыздандырылған сүт және жұмыртқаның ағы ақуыздың жақсы көзі болып табылады. Балық майлы етке тамаша балама, және кейбір түрлері қандағы триглицерид деңгейін төмендететін омега-3 майы қышқылдарына бай. Алтыншы. Тұзды мүмкіндігінше аз пайдаланыңыз. Өте тұзды тағамдарды жеу қан қысымын көтеруге әкеп соғады. Натрийді азайту жүрекке пайдалы диетаның негізгі көзі. Жетінші. Күннің мәзірін жасаңыз. Енді сіз қандай тағамдардың пайдалы екенін және қайсын болдырмау керектігін білетін болсаңыз, жоғарыда аталған 6 кеңесті пайдалана отырып, тамақ дайындау арқылы әрекет жоспарыңызды іске асырудың уақыты келді. Тағамдарды таңдағанда әрқашан көкөністерді, жемістерді және дәнді дақылдарды бірінші орынға қойыңыз. Майсыз ақуыз көздерін таңдап, майлы және тұзды тағамдарды шектеуді ұмытпаңыз. Я бі тамаша біздің пайдалы кеңесімізді бір дәптерлеріңізді түртіп алыңыздар дейміз. Сізге пайдасын тигізетіні сөзсіз. Я енді тамаша, біз енді эфирімізді әрмен қарай жалғастырайық. Енді студенттік кезде 12-ден асқаннан кейін әрбір енді өзіміздің группаластарымызды туған күнмен бір құттықтап баратын кездеріміз жиі кездесіп жатады. Ол біздің дәстүрге айналып кеткен. Дәстүрге айналады. Енді келесі кезекте осы біздің торт мен құттықтаймыз. Осы келесі кезекте осы біздің торт тәтті тағам жайында дайындаған сюжетіміз бар екен. Сол сюжетте назар аударайық, бізбен бірге тамашалаңыздар. 600 кондитер 31 метр болатын тәттіні дайындаған. Я, бұл Гиннес рекордтар кітабындағы ең үлкен торт. 59 тонналық кондитерлік өнім Лас-Вегас қаласының 100 жылдығына арнайы дайындалған. Ал мына швейцариялық қалыңдық көпті 131 келелік образымен таң қалдырды. Одан бөлек мынадай өнімдер де бар. Құдды бір өнер туындысы дерсің. Дәл осы тәттілердің түр түрін дайындап жүрген бүгінгі кейіпкеріміз Іңкәр Шүкірәліқызы. Ол әлеуметтік желіде белсенді. Туындылары миллиондаған қаралым жинап жүр. Безендіру жұмысына баса назар аударатын кондитер күніне 600-ден аса тапсырыс орындайды. Адам үстіндегі торттар өте қиын болады. Олар кем дегенде 3-4 күнде жасалынады. Тәттілердің ең үлкені үйлену тойға арналған тәттілер болды. Оның биіктігі 5 қабат, 1 метр. Салмағы 23 килограмм болды. Сол 1 метр торттың қиындығы болды бізге. Есіктен кіргізе алмай оны бүйтіп әлек болдық. Көпбалалы ананың бүгінгі ермек осы. Тіпті авторлық өнімін де ойлап тапқан. Қарақат пен шоколадтың қосындысы ерекше. Кейіпкеріміз көрермен үшін эксперимент жасаудан да жалықпайды. Қазір біз 1 минуттың ішінде тортты әрлеп береміз. Бұл менің авторлық начинкам, өзім ойлап тапқан. Қараңыз, жылдамдық, ептілік, талғам. Бір сәтте мынадай тәттінің жасалу жолына куә болдық.
Сіз сүйіп жейтін бәліштің зияны да бар. Бұл туралы тағам өнімдерінің технологы өз пікірін білдірді. Көңіліңізді көтеретін торттың бояуы әр түрлі болады дейді. Мысалы, тағамдық бояулардың өзі екіге бөлінеді. Табиғи бояулар және де синтетикалық бояулар болып екіге бөлінеді. Өндірушілердің көбісі синтетикалық бояуға бел бұрады. Ол өте қауіпті біздің организмімізге. Ол қандай десеңіздер, диоксид, титан, понци, амарант, тартразин. Осы төртеуін оқысаңыздар, алмауға тырысыңыздар. Денсаулыққа пайдалы қоспаларды қолданатын Әңкәр көпті қуантқанды ұнатады. Ол бір бәліштің өзін бірнеше жыл бойы зерттейді. Торттардың начинкасын табу, оны деген зерттеп, мысалы, молочная девочканы мен бір жыл бойы зерттедім. Тортты пісіргенде ішімнен бір жақсы тілектерімді айтып сүйтіп жүрем. Болашақта Қазақстаннан шыққан әлемдегі ең мықты кондитер болып келеді. Әңкәр Шүкірәліқызы енді ұлттық сипаттағы тәттілерді нарыққа шығарсам дейді. Қазір кондитерлік цех ашуға дайындалып жүр. Я құрметті көрермендер, эфирімізді әрмен қарай жалғастырайық. Бүгінгі біз тақырыбымызды жалпы студенттерге арналған болатынбыз. Студенттеріміз енді аман болсын дейміз. Я білікті болашақта білімді маман есі болып шығуына тілектеспіз. Енді мұхайды айтқандай уақыттың өзі уақытша дейді. Бізге берген бір жарым сағаттық эфирде әнімді дегенше өтіп кеткен жайы бар екен. Біз сіздермен қимай-қимай қоштасамыз. Жамбыл телеарнасы Рауан бағдарламасы қосулы болсын. Келесі кездескенше қош, сау болыңыздар.